Алатаудың етегіндегі Алматы шахары дәл қазір шабыт пен шаттыққа бөленіп тұр. Әннен бөлек дәмге де мән берген қала мерекеге келгендерге 30 тонна бауырсақ пісіріп таратады деген ақпарат шықты. Қымыз қымыран дағылып жатқан көрінет, анық қанығын тілшіміз Алмас Садуақастан сұрайық. Ол дәл қазір бізбен тікелей байланыста. Алмас, қайырлы күн, мереке құтты болсын. Мерекелік жаңалықты өзіңізден естісек дейміз, Алмас. Армыз құрметті көрермен, ежелден жаңа ру мен жаңа өмірдің бастауы, ырыс пен берекенің арқауы болған әз Наурыз құтты болсын. Кешелі бері алматылықтар Наурыз мерекесін бар сән салтанатымен думандатып, тойлатып жатыр. Ол үшін қала басшылығы тарапынан түрлі мәдени іс-шаралар дайындалғанын атап өтейік. Ол мысалы Орта Азиядағы Наурыз бағдарламасы дәл қазір Алматы және халық ареналары алдында жалғасып жатыр. Бұл мерекеге әлемнің бірқатар мемлекеттерінен, мысалы Жапония, Түркия, Ресей елдерінен тарихшылар мен ғалымдар шақыртылды. Қазір өнер жұлдыздары мен танымал әншілердің қатысуымен ұлттық әндер шырқалып жатқан айта кетейік. Ал біз тұрған Алматы арена алдында халық көп жиналды. Бұл жерде домбыра пати фестивалі, ұлттық ойындардан жарыс өтіп жатқанын тағы да ескерте кеткен жөн. Жалпы халықтың көңіл күйі тамаша. Сонымен қатар қос аренада қала тұрғындары үшін мұзда сырғанау да ұйымдастырылды. Қазір біз Алматы арена алдындағы мерекелік мейрамнан, жалпы осы жерде өтіп жатқан керемет көңіл күйден өздеріңізге тікелей эфир арқылы баяндап жатқанымызды айта кетейік. Ендеше қазір менің қасымда Алатау аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Құдайберген Қабдолдин ақсақал тұр. Ал Құдайберген ақсақал, мына енді Наурыз құтты болсын ақсақал. Наурыз мерекеміз құтты болсын. Алатау аудандық тұрғындары бүгін 22 Наурыз күні Алматы аренаның алдында үлкен шараларды ұйымдастырып өткізіп жатыр. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, қайда барсақ жол болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш, қуанышты күндеріміз осындай көп болсын дегім келеді. Бәрекелді, Құдайберген ақсақал, мына енді осындай іс шараларға аудандық ардагерлер кеңесі де белсенді атсалысып тұратын шығар. Жалпы Наурыз сіздер үшін ұлық мереке болу керек. Наурыз біз үшін ұлық мереке. Ауданның ардагерлері түгелімен осы Наурыз мерекесінде өздері бастап түгел іс-шаралардың бәрін ұйымдастырып жүргізіп жатыр. Мінекей өздеріңіз көріп отырған іс-шара осы ардагерлердің тікелей қатысуымен өтіп жатқан іс-шара. Мерекеміз құтты болсын. Келесі жылғы Наурызға шейін Алла аман есен жеткізуге нәсіп етсін. Рахмет сізге, Құдайберген ақсақал. Мына енді өздеріңізге де бұл Наурызда бар жақсылық тілейміз. Құрметті көрермен, дәл қазір Алматы аренада өтіп жатқан мерекелік салтанатты думанды шара ұлттық ойындарға ұласады. Алтыбақан тебіліп, асық ойындары, арқан тарту сияқты ұлттық ойындар өтеді. Біз осы жерде куәгерміз. Алдағы жаңалықтарымызда жағымды жаңалықтармен бөлісейік. Біз әзірге осы Астана, сөз кезегі өздеріңізде. Көп рахмет, Алмас. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланысқа шыққан Алматыдан Алмас Садуақас.